Шаттарыңызға сәлем, достар! Сіздермен болған бұл мен, Флоди. Достар, арнама қош келдіңіздер. Иә, достар, мен көп видео түсірмей кеттім, сондықтан бүгін видеоның тақырыбынан көріп тұрғандарыңыздай, яғни 2025-те не өзгерді, мен осы видеода бәрі жайлы айтатын боламын. Айта берейін осы сәтте, стопқа, сіздерді стопқа қоймай. Иә, достар, 2025-те көп нәрсе өзгерді. 2025-те көп нәрсе болды, көп нәрсе істелді. Енді сол қорытынды айтса кетсем, мен 2025-те көп видео түсіруді қойдым, көп видео түсіруді қойдым және де монтаждауды қойдым, превью жасайды қойдым, стрим ашуды қойдым. Иә, сондықтан мен көп ерінемін, достар. Сондықтан сіздер если қалап жатсаңыздар, превьюмен түсір, монтажбен түсір, күнде түсір десеңіздер, мен сіздерге әдетті түрде түсіремін. Просто менде актив жоқ, сондықтан енді актив жоқ, не істеймін енді, жүре беремін енді солай. Актив жоқ, сол үшін ерінемін. По любому видео салсам да, рек болмайды дегендей. По любому қазір мына видеоны түсірсем де, мен шықпайды деймін, шықпайды деген ойдамын. Иә, по любому бұл видеоны түсіремін, мен оны Ютубқа салам, но бірақ бұл актив жиналмайды. Сол енді, достар, не айтамын, актив жинаса, актив жинап, комментарийға жазып кетсеңіздер, істеймін енді, істеп көремін. Сол 2026 үшін мен бұны 2 январьда түсіріп тұрмын, яғни кеш түсіріп тұрмын. Менде уақыт болмады, сондықтан жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын сіздерді, құтты болсын бәрімізге. Салют аттыңыздар ма, мандарин тойлаттыңыздар ма, мандарин жедіңіздер ма деп айта кетейік. Достар, шай не албаңыздар, печенье дегендей, қалған нелеріңді албаңыздар. Енді қазір айтып жатырмын, енді не айтсам болады дедім. Достар, енді мен, яғни Бедварстан басқа және де осы Бедварс, осы сервер Бедварс, сосын мен тек ескі версияда түсіріп жүрмін, 1.1.5, сол версияда ғана түсіріп тұрмын. Сіздер қаласаңыздар, может, түсіруге болады, қаламасаңыздар, түсірмей ақ қояйын. Солай үшін, достар, не істейміз енді? Жақында, иә, мен 1.20, яғни үлкен версия ойнап жүрмін, бірақ оны видеоға түсіріп жүрген жоқпын. Мен әлі бір үлкен версияға үйренген жоқпын, мына кішкентай версияда үйреніп жүрмін. Менің көп видеом Бедварс туралы деген ойдамын, сондықтан модтармен де түсірсем болады, басқа ойындар, мысалға, Free Fire. Бірақ ол Free Fire қазір мен тастап кеткен болатынмын. Free Fire түсірейін ба, түсірмеймін ба деп жүрмін, енді уақыты келмей жүр. Осыны видео әрең түсіріп отырмын, уақыты келгенде. Сол енді қорытынды осы бізде. Демалып жатсыздар ма? Сол айтайын деп жатқаным, сол жақында уже 6 күннен кейін сабақ басталады дегендей. Сол енді мен басқа ештеңе айта алмаймын сіздерге, сондықтан мен енді қолдап кетсеңіздер, достар. Сосын мен клан ашайын ба, клан ашпайын ба? Кәдімгі осы клан ашсам, бірақ 1.1.5-те ойнау керек болады, өйткені мен 1.1.5-те осылай құрам құраймын, сосын құрам жинаймын. Осы жақта Бедварсты айыратын, дуэльді айыратын адамдар іздеймін осы 1.1.5-те. Жақында клан ашып қаламын. Сіздер осы иә, клан аш деп жатсаңыздар, клан ашатын боламын. Сондықтан ана тіркеліп алыңыздар. Ал ендеше осымен менің видеом аяқталды деген ойдамын, соңына жетті. Сіздермен мен, Флоди. Достар, жақында видеолар шығып тұрады, оған сіздерге уәде бере алмаймын, енді уәде қатты бере алмаймын. Может, болмайды, может, ютуб тастап кетемін дегендей ғой. Сол үшін білмеймін енді, достар. Ренжімеңіздер қатты, если Ютуб тастап кетіп жатсам. По-любому мені ешкім қарамайды, ешкім бағаламайды. Тастай берсем де болады енді. Қазақты қазақ қолдамаса, кім қолдайды дегендей, Дейлин Әшуақтар сияқты мені қолдап кетсеңіздер, жақсы болар еді. Сіздер мені қолдап кетсеңіздер, мен ПК-мен де түсіремін, яғни ақша жинап. Иә, достар, по-любому мені қолдамауларыңыз мүмкін, білем, бәрі мен де білем. Сондықтан жарайды енді, осымен видеом аяқталды. Сіздермен болған бұл мен, Флоди. Мені қолдап кетулеріңізді сұраймын. Давайте.